Қайырлы кеш, ардақты ағайын. Бүгін жексенбі, кешкі сағат 20:00. Бұл уақытта біз әдеттегідей апталық шолу бағдарламасын бастаймыз. Дәл қазір өткелі тұрған жұмадағы маңызды оқиғаларға тоқталамыз, саралаймыз, сабақтаймыз. Олай болса кезек аңдатпада. Сенім, диалог болашаққа нық қадам. Елордада Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Жыл соңына дейін өңірдегі ауруханалар 80-ге жуық медициналық қондырғымен толығады. Оған 4 миллиард теңге бөлініп отыр. Қауырт маусымдағы маңызды шаруа, теріскелік фермерлер мал азығын дайындап жатыр. Өздеріңіз байқағандай, тамыз айының 4-ші аптасы маңызды оқиғаларға толы болды. Ендеше олардың барлығына рет-ретімен тоқталайық. Алдымен елордадағы маңызды шараға кезек берсек. Апта басында бас қалада Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысы ұйымдастырылды. Жиын Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен өтті. Бас қосуда елбасы нұр отандықтардың қоғамдағы рөліне ерекше тоқталды. Заман өзгерді, жағдай өзгерді. Нұр Отан еліміздің жетекші күші ретінде саяси басшылықты бекемдеп, стратегиялық бағыттан ауытқымау үшін бүкіл қоғамды жұмылдыруға тиіс. Бұл құр айтылған сөздер емес. Біз Қазақстанның халықтың ортасындағы елді жетелейтін, елге түсіндіретін ұйымбыз. Егер де ондай рөлді орындамасақ, біздің орнымызға басқа партия келеді. Сондықтан жауапкершілікті түсінуіміз керек. Алқалы жиында елбасы бас партия жұмысын жаңғырту жайына да тоқталды. Бірінші кезекте саяси ұйым проблемаларды нақты шешу жолдарын ұсынуға жет. Бұл Нұр Отанның беделін одан әрі арттыруға серпін бермек. Тағы Нұрсұлтан Назарбаев жемқорлықпен күресті күшейту және партиядан лайықты емес мүшелерді шығару қажеттігіне де тоқталды. Осы орайда теріскелік нұр отандықтар елбасы сөздеріне үн қосып пікірлерін білдіруде. Жиын барысында тұрғындарды мазалап жүрген өзекті мәселелер мен жүзеге асырылу қажет тапсырмалардың уақытылы орындалуы талқыланды. Тағы партияның жұмысын жаңғырту қажеттігі туралы айтылды. Бас партия енді қоғамдық әлеуметтік және экономикалық ұйымдардың өміріне белсенді атсалыспақ. Бұл ретте денсаулық сақтау саласының өкілдері өз пікірлерін білдірді. Я являюсь представителем здравоохранения и... Денсаулық сақтау саласында жаңа мекемелердің құрылысына баса мән беру керек. Кейін тұрғындардың әлеуметтік жағдайын ойлаған абзал. Негізі жас мамандарға жақсы қолдау көрсетіледі. Біздің өңірімізде медициналық кадрлар тапшылығы мәселесін шешу қажет. Елбасы сенім, диалог болашаққа нық қадам. Нұр Отан партиясының жеті серпіні атты бағдарлама ұсынды. Оның аясында жауапкершілікті күшейту мен партия мүшелерін жаңарту туралы сөз қозғалды. Енді осы бастама аясында партияға жастарды көптеп тарту жағы қарастырылатын болмақ. Бұл отырыста тағы да үлкен сұрақтар талқыланып, жастар саясаты жайында көптеген жаңа мәселелер қозғалған болатынды. Бүгінгі күні үлкен лауазымдарға жастардың тағайындалуы біз үшін, жастар үшін үлкен бір стимул болып саналады. Кеше ғана сол бюроның құрамына сайланған біздің жастар қанатының төрағасы Дәулет Кәрібек сайланған болатын. Сөз соңында бас партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев алға белгіленген жұмыстар елімізді озық дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосу мақсатында қолға алынып жатқанын айтты. Өңір жаңалықтарына оралайық. Алдымызда орақ науқаны келе жатыр. Қауырт маусымда ала жаздай өсірген астықты шашау шығармай жинап алу қажет. Яғни өнімді ұзаққа созбай, суға тегізбей бастыру керек. Сонымен қатар өрт қауіпсіздігінде естен шығармаған абзал. Бірақ кейбір аудандар бұған селқос қарап отыр. Қазіргі таңда теріскейдегі алқаптардың, жолдардың басым көпшілігінің бойы жыртылмапты. Осының салдарынан танаптар отқа орануы әбден мүмкін. Бұл өзекті мәселе дүйсенбі күні облыстық әкімдіктің отырысында жіті қаралды. Тағы жиын барысында индустриялық инновациялық даму бағдарламасы төңірегінде әңгіме қозғалып, спортта жүрген жалдамалы ойыншылардың санын қысқарту жайы сөз болды. Аймақ басшысы Құмар Ақсақалов сырттан келген легионерлерге қомақты жалақы төлегенше, сол қаржыны өзіміздің жастарға бөлу әлдеқайда дұрыс деді.
Әкімді қабырғасында ұйымдастырылған кезекті отырыс кадрлық ауыс-түйістен басталды. Бұл жолы үш бірдей мемлекеттік қызметші лауазымды орынға тағайындалды. Алдымен көпшілікке сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыс бойынша департаментінің басшысы Ернар Баянғазин таныстырылды. Кейін Құралбек Атамұратов, мәдениет, архивтер және құжаттама, ал Алмас Қошманов жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармаларының басшылары болып бекітілді. Бұдан соң жиынның негізгі бөліміне де кезек келді. Алғашқы тақырып табиғи өрттердің алдын алу. Увеличилось в полтора раза. Материальный ущерб возрос на 73%. Өртке қауіпті маусым басталғалы бері елімізде өткен жылмен салыстырғанда орман өрті 1,5 есеге көбейді. Салдарынан 65,4 мың гектар аумақ зардап шекті. Материалдық шығын 73% артып, 211 миллион теңгені құрады. Ал біздің өңірдегі жағдай қалай? Теріскейдегі ахуал мәз емес. Биыл өңірімізде өткен жылмен салыстырғанда орман өрті 1,5 есеге артып, 20-ны құрапты. Келтірілген шығын көлемінде әжептәуір ұлғайған. Рамиль Камалов баяндамасында төтенше жағдай жиі тіркелген аудандарға да тоқталды. Көш басында Айыртал. Мұнда 2019-да 11 мәрте қызыл жалын қауіп төндірген. Басты себеп жол бойында минералданған жолақтардың жоқтығында. Жергілікті атқамінерлер тиісті шаруаны атқаруға жауапты компаниялармен келісім шарт жасаспапты. Бұны өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов қатаң сынғалды. Когда еще проводить минерализацию? Жол бойын өртке қауіпті маусым басталар алдында жырту қажет қой, бұл сіздерде әлі жасалмаған. Тиісті шаруаны қарашада атқарасыздар ма? Айыртаудың табиғаты сұлу, курорттық аймақ дейміз, бірақ ешқандай қауіпсіздік шаралары сақталмаған, іске жауапсыз қарауға болмайды. Тиісті шаруа неге атқарылмады? Мұны Құмар Ақсақалов Айыртау ауданының басшысы Бейбіт Исмановтан сұрады. Бірақ атқамінер жағдайды түзейміз деп қана қысқа жауап қайырды. Осы орайда өңір жетекшісі облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығына әкімдермен бірлесе отыра орақ науқаны қарсаңында бақылауды күшейтуді тапсырды. Келесі сұрақ индустриялық инновациялық дамытудың 2015-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасына қатысты болды. Бұл жобаның екінші кезеңі. Мұнда өлкемізде жалпы құны 37 миллиард теңгені құрайтын 41 бастама қолға алыныпты. Әрине, жақсы көрсеткіш, бірақ үкіметтен ақша алып, жөнді жұмыс істемейтіндер де бар. Тайынша сүті, сегодня лишь 25% от планового... Тайынша сүті 25% қуаттылықта жұмыс істеп жатыр. Жазғы кезеңнің өзінде осындай көрсеткіш. Инвесторлардың ісіне көңіл толмайды. Олар тек өнім алғанды ғана қалайды. Қаржы құйып кәсіпті өркендеткісі келмейді. Сөз барысында Құмар Ақсақалов Тайынша ауданының әкіміне жағдайды жедел түрде түзеуді тапсырды. Алдымызда индустриялық инновациялық дамытудың үшінші кезеңі басталады. Мұнда неге басымдық берген жөн? Облыс әкімі ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуге, қарапайым заттар экономикасына және құрылысқа назар аударуды жүктеді. Строительный отрасль совершенно не развита. Бізде құрылыс саласы мүлде дамымаған, қажетті дүниенің барлығын сырттан сатып аламыз. Кірпішті, цементті, тіпті қиыршық тасты да әкелеміз. Өз ақшамызды басқа облыстарға береміз. Мұның алдын алу қажет. Барлығын өзімізде жасаған дұрыс. Соңғы сауал өңірдегі спорт саласын дамытуға қатысты болды. Облыста бұл бағытта ауқымды жұмыс атқарылып жатыр. Нәтижесі де жаман емес. Бірақ жергілікті клубтарға сырттан ойыншы тарту әлі де бар. Легионерлердің жалақысы біздің спортшылардан әлде қайда көп. Жиында қорытындылаған облыс әкімі Құмар Ақсақалов жалдамалы ойыншылардың санын қысқартуды тапсыра келе, оларға жұмсалатын ақшаны жергілікті жастарға бөлу әлде қайда дұрыс болатындығын айтты. Жылартқан сайын өлкеміздегі медициналық мекемелер жаңа жабдықтармен толығып жатыр. Мысалы, биыл облыстық онкологиялық диспансерге соңғы үлгідегі сандық маммограф, ал облыстық ауруханаға компьютерлік томограф әкелініпті. Заманауи қондырғылар ауруларды бастапқы кезеңде анықтайды. Нәтижесінде солтүстік қазақстандық дәрігерлерге дерттің алдын алу оңай болмақ. Аппараттармен аймақ басшысы Құмар Ақсақалов арнайы барып танысты. Сөз барысында өңір жетекшісі бұл теріскейге жеткізілген дүниелердің бір сыпырасы ғана деді. Үстіміздегі жылдың соңына дейін өлкедегі емдеу мекемелері тағы 80-ге жуық медициналық қондырғымен толықпақ екен. Оған 4 миллиард теңге бөлініпті. Аталған сома өткен жылғы көрсеткіштен 3 есеге көп. 134 миллион теңге. Осынша қаржыға биыл облыстық онкологиялық диспансер сандық маммограф сатып алған. Бұл соңғы үлгі. Аппарат сүтпезінің қатерлі ісігін бастапқы кезеңде анықтай алады. Бұл аса маңызды, өйткені кесел ерте табылса, оны емдеу де оңай болмақ. Яғни қондырғы диспансердің диагностикалық мүмкіндіктерін біршама арттырып отыр. Женщина в возрасте, у неё жировая. Егде жастағы әйелдің сүтбезі іркілдек келгендіктен ісікті оңай табуға болады. Ал жас қыз келіншектердің кеудесі тығыз, кесінше дертті табу қиынырақ. Ал маммографта сүт безінің әр миллиметрін зерттейтін томосинтез функциясы бар. Сондықтан тез әрі нақты диагноз қоюға болады.
Мұндай маммограф қажет дүние. Дәрігерлердің айтуынша, сүт безінің қатерлісігі ең көп тараған онкологиялық кесел. Отандық статистиктер күн сайын бұл дерттен 4 қазақстандық келіншек қайтыс болады деген ақпар беріп отыр. Солтүстік қазақстандық нәзік жандылардың арасында да ауру жиі кездеседі. Жыл басынан бері 113 теріскейлік әйелден сүт безінің қатерлі ісігін таптық. Жалпы диспансерлік есепте бұл дерт бойынша 2025 нәзік жанды тұр. Біздің облыс үшін бұл аса жоғары көрсеткіш. Онкологиялық аурудың бұл түрі көбіне 50-ден асқан азаматшаларда анықталып жатады. Ал 350 миллион теңге тұратын мына компьютерлік томограф өңірде біреу ақ, ол облыстық ауруханада тұр. Қондырға кез келген органды зерттеп, оның 3D моделін жасап, алуан түрлі ауруды анықтай алады. Ең бастысы, аппараттың мүмкіндіктері әр теріскейлікке қол жетімді. Жаңа томограф ескісіне қарағанда ішкі органның суретін 4 есе сапалырақ қып көрсетеді екен, сәйкесінше патологияны табу да дәрігерге оңайға түспек. Ал ескі қондырғы қайда? Бұрынғы істеген томографты біз Тайынша ауданының ауруханаға жіберіп, ол жерде де сол 4 ауданның тұрғындары, ол Тайынша, Айыртау, Ақжар, Уәлихан ауданының тұрғындары сол жерге барып емделуге мүмкіндік алып отыр. Аудандық ауруханаларға бұрынғы аппараттармен жұмыс жасай тұруға жет, өйткені әзірге басымдық Петропавлға беріліп отыр. Өздеріңіз білесіндер, біздің бөліністерімізде бүткіл оборудованиямыз ескерілген, оны талай-талай ретінше айтылған еді. Сондықтан ең біріншіден біздің негізгі мақсатымыз, біріншіден мынау ауруханаларымызды, облыстағы Петропавл қаласындағы ауруханаларымызды қамтамасыз ету. Біріншіден содан бастау керекпіз. Жыл аяғына дейін өңір ауруханалары 80-ге жуық жаңа медициналық қондырғымен толықпақ. Мәселен, өлкедегі жалғыз бірақ ескі магниттік резонанстық томограф та жаңартылады. Тағы ангиограф пен 66 жедел жәрдем көлігі алынады. Бұл үшін өткен жылға қарағанда 3 есе артық ақша, 4 миллиард теңге бөлініп отыр. Ал келесі жылы сома бұдан да қомақты болады, дейді облыс әкімі. Нәтижесінде алдағы бірнеше жыл ішінде сапалы әрі заманауи медицина жерлестерге қолжетімді болады түспек. Білім және ғылым. Жұма күні Петропавлда Тамыз конференциясы өтті. Дәстүрлі шарада мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сай мұғалімдердің жалақысын 2 есеге ұлғайту, ұстаздардың қоғамдағы мәртебесін арттыру жайы айтылды. Ауыл мен қаладағы білім сапасын бірдей ету мәселелері де қозғалды. Жиын жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Не секрет, что зарплата учителя у нас, к сожалению, одна из самых низких в стране. Мұғалім өзіне артылған жауапкершілікке қарамастан төмен жалақы алады. Бұл құпия емес. Жыл сайын мыңдаған студент педагог мамандығына оқиды. Бірақ айлықтың аздығынан басым бөлігі мектепке келмейді. Өйткені жас маман ең көп дегенде 96 мың теңге ала алады. Қатардағы мұғалімінің бұл сөздері күллі теріскей ұстаздарының қошеметіне бөленді. Себеп белгілі, айлықтың аздығы тек жас мамандарды ғана толғандырмайды. Соңғы рет маусымда педагогтардың табысы 30%-ке артқан еді, бірақ өзгерісті көбі сезбеді. Енді алдағы 4 жылда жалақы тағы 2 есеге өседі. Оған қосасынып жетекшілік пен дәптер тексеру үшін төлемдер артпақ. Еңбек демалысы да ұзара түспек. Бұл президент тапсырмасы. Педагогтардың мәртебесін айқындайтын заңды да ұстаздар тағатсыздана күтіп отыр. Мүдделеріміз қорғалады, өзімізге жүктелген міндетті ғана атқаруға мүмкіндік туады деп сенеді олар. Өйткені өңірде мұғалімдерді мектептен тыс түрлі шараларға мәжбүрлі түрде тарту әлі күнге дейін тыйылар емес. Өткен жылы мен жергілікті әкімдерге мұғалімдерді жайына қалдырыңдар деп тапсырма берген едім. Педагогтың басты міндеті бала оқыту. Қанша дегенмен, әлі күнге дейін олардан ақша жинау, түрлі газеттерге жазылуға мәжбүрлеу сынды фактілер жетіп жатыр. Менің блогыма бұндай базыналар жиі түсіп жатады. Ескертемін, бұған тыйым салынған. Ал тыйымды елемегендерге қатысты тиісті шара қолданылатын болады. Өлкенің білім беру саласында қордаланып қалған проблемалар аз емес. Бірінші әрі басты мәселе бұл қала және ауыл мектептері арасындағы айырмашылық. Әр бала өзінің тұратын жері мен әлеуметтік мәртебесіне қарамастан сапалы білім алуға құқылы. Ал жергілікті атқарушы органдар бұған бар жағдай жасауы тиіс. Алайда қазір ауылдардың көбінде интернет жоқ, сондықтан заман игіліктері балғындарға қол жетімсіз. Осы орайда алматылық Білім Медиа Групп компаниясы көмекке келе алады. Олар отандық Білім Бук ноутбугін жасап шығарған. Бұл ноутбуктың ең көп артықшылығы біздің барлық ресурстар интернетсіз жұмыс істейді. Яғни біз мектепке осыны қойып салсақ, интернетте керек емес, компьютерде керек емес, осы ноутбукпен жүріп, сабағына оқушылар сабағын оқып, мұғалімдер өзінің сабағына
дайындалуға жақсы мүмкіндік алады. Бұл ноутбуктар әсіресе ауылдық жерлерде немесе шағын комплектті мектептерге өте пайдалы болып отыр. Биылғы жылы балалар бірінші сыныпқа 6 жастан қабылданатын болады. Бұл заң ата-аналар қауымы арасында үлкен резонанс тудырған еді. Бірақ сала мамандары алаңдаудың еш қажеті жоқ дейді. Ол қызын партаға 6-да отырғызам әлде 7-де ме? Бұл әке-шешенің өз еркі. Солтүстік қазақстандық мектептердің 78% шағын комплектілі, яғни мұндағы оқушылардың саны аз. Оқу ошақтарының көбі білім алушылардың жетіспеушілігінен жиі жабылып жатады. Мәселе қалай шешілуде? Продолжится работа. Ауыл мектептерін жақын маңдағы интернаттарға тіркеу жұмысын жалғастыратын боламыз. Тағы болашақта мектептердің жаңа түрін салу жоспарда бар. Бұл модульдік білім ошақтары болмақ. Яғни егер ауыл жабылатын болса, ғимаратты бұзып басқа елді мекенге ауыстыруға болады. Сонымен қатар, былтырдан бері облыста уақытша отбасы жобасы жүзеге асырылып келеді. Биыл өзге жанұяда тұрып білім алатын балалардың саны арта түспек. Оқу ошақтарын қалыпқа келтіріп, тиісті жағдай жасамайынша сапалы білім жайлы сөз қозғауға болмайды. Бұл жазда өңір мектептері белсенді жөнделді. Барлығы 300-ге жуық білім ошағы жаңартылды. Бұған бұрын-соңды бөлінбеген қаражат 5,5 миллиард теңге бағытталды. Осының арқасында қыркүйектің бірі солтүстік қазақстандық оқушылардың тең жартысы, ал бұл 45 мың бала жөндеу көрген жайлы ғимараттарға аяқ баспақ. Үш ауысымдық оқыту мәселесі де шешіліп жатыр. Бірінші қыркүйекте Береке шағын ауданда 600 орындық мектеп пайдалануға беріледі. Жыл соңына дейін 900 орындық тағы бір мектеп есігін ашатын болады. Келесі жылда бір мектеп салынатын болады қаламызда. Проблемалар мен жоспарлар ғана тілге тиек етілмеді. Тамыз конференциясының ең қызықты бөлігі алда. Мұғалімдерге білім берудің дәстүрлі әдістерінен бас тарту керек. Бұл заман талабы, ал көмекші шетелдік тәжірибе. Мәселен, Финляндия, мұндағы білім беру жүйесі әлемдегі ең озық саналады. Аталған мемлекеттен арнайы шақыртылған маман Эро Роппо біздің ұстаздарға дәріс оқуда. Оқушымен қалай жұмыс істеу керек, сабақты қызықты етіп қалай құруға болады. Ғалым бәрін жан-жақты баяндап берді. Ал конференция соңында Лорд лицейі теріскейлік ең үздік білім беру ұйымы атанды. Оқу ошағына 34 миллион теңгенің сертификаты табысталды. Тегіннен тегін емес, бұл көпке үлгі боларлық мектеп. Мұндағы оқушылар мен ұстаздардың өткен оқу жылындағы жетістіктері жайлы ұзақ айтуға болады. Пәндік олимпиадалардан республикалық деңгейде 4 жүлделі орынға ие болды. Және де халықаралық деңгейде 2 жүлделі орынға, сонымен қатар 2 қатысушы болып келді. Биылғы жылғы түлектеріміз барлығы жоғары оқу орындарына түсті. Соның 80% грантқа ие болды. Біздің мектебіміз барлық критерий бойынша үздік жетістіктерге жетіп отырды. Сондықтан да бұл жаңағы нақты біздің орнымыз деп есептейміз. Ал мұнда енді іскерлік кездесу. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов алматылық Алмаю университетінің президенті Асылбек Қожахметовпен меморандумға отырды. Мәміленің мақсаты қарапайым, мұғалімдерге сабақ берудің жаңашыл әдістерін үйрету. Бүгінгі ұстаз оқушыларынан қалыспай, IT технологиялар мен заман игіліктерінен хабардар болуы тиіс. Университет көмекке әзір. Келісім аясында келесі жылы Айыртау ауданында Жұмабай кемп лагері ашылады. Ол педагогтардың ұлттық кампусы болмақ. Тәжірибелі спикерлер өз саласының жілігін шағып майын ішкен мамандар теріскейлік қана емес, бүкіл ел ұстаздарының білімін тереңдетпек. Білім саласынан алыстамаймыз. Кеңсе тауарлары мен мектеп формасы. Өңірде мектепке жол акциясы жалғасып жатыр. Қайырымдылық шарасының бірі облыстық Қызылжар орталық мешітінде ұйымдастырылды. Онда 60-қа жуық жеткіншек сабаққа қажетті заттармен қамтылды. Тағы мұндай мейірімге толы іс Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде де өткізілді. Ол жерде де аз қамтылған және көп балалы отбасылардан шыққан ұл-қыздарға керекті дүниелер берілді. Гүлзира Мусина мешітке жиенін ертіп келді. Қызының қызы осыдан бірнеше жыл бұрын әкесіз қалғандықтан қазір әжесімен бірге тұрады. Ал оның анасы күндіз-түні жұмыс істейді. Дегенмен тапқан қаражаты үйдің шығындарынан артылмайтындықтан баласын мектепке толығымен даярлай алмапты. Осы ретте мектепке жол шарасы қолдау болып отыр. Рахмет. Бұл
жақсы көмек болатыр да бізге. Бір жағынан қыздың жаңыз болғасын, екі бірдей балаға шамасы жетпейді. Мынау құралдардың барлығы бізге көп көмек болды. Осы жасаватқан неге рахметімді айтам. Көп кісілер атсалысып көмектесіп атқандарына. Қағаз, қалам, сөмке және мектеп формасы. Мұнда сабаққа қажетті дүниелердің барлығы бар деуге болады. Бұл заттардың басым бөлігін сатып алуға өңіріміздің кәсіпкер азаматтары қолғабыс етіпті. Дін өкілдерінің сөзінше, жерлестеріміздің басым бөлігі жабырқаған жандарға жақсылық жасауды өз парызындай көреді екен. Осындай теріскейліктердің арқасында бүгінгі игі шарада 60-қа жуық жеткіншек білім ошағына керек жарағын түгендеді. Қызылжар өңіріне қатысты барша мешіттерімізде осындай игі іс-шара жалғасын табады Құдай қаласа. Енді биылғы жылғы 1 миллионға тарта мінекей қаражат жиналды. Біз осы мешіттің жамағатының атынан және осы мынау базарда сауда саттықпен тұрған кісілер өздерінің ақшалай емес жаңағы аяқ киім не болмаса жаңағы школьный форма деген секілді өздерінің көмектерін көрсетіп жатыр. Мектепке жол акциясы 42 айына дейін жалғасады. Ирина Гордеева көп балалы ана. Бүгінде нәзік жанды 4 баланы тәрбиелеп отыр. Азаматшаның үлкен қызы 10-шы сыныпта оқиды, ал кенжесі болса небәрі 1 жаста. Жалғызбасты анаға балаларын мектепке даярлау оңай емес. Сол себепті мектепке жол акциясы аясында мерімді жандар оған көмекке келді. 10-ші, наверное, августа с нами связались. Маған тамыздың 10-ы күні хабарласты. Шынымды айтсам, мұндай көмек болады деп ойламап едім. Қуанышымда шек жоқ. 3 балам мектепке барады. Университет ұжымы олардың барлығын бастан аяқ киіндіріп, сабаққа қажет дүниелермен қамтамасыз етті. Сөмке, кеңсе тауарлары мен мектеп формасы. Бұл оқушы үшін міндетті түрде сатып алынатын заттар. Ал оның сапалысын ендеше қымбаттырағын сатып алу әлеуметтік жағынан әлжуаз отбасының қалтасын қағары анық. Осы орайда мектепке жол шарасы көпшілік үшін әжептәуір демеу. Бүгін Ирина Гордееваның жанұясынан бөлек тағы 16 отбасы материалды қолдауға ие болды. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті мектепке жол акциясының аясында бірнеше отбасына мектепке баратын балаларына көмек көрсетуде. Біз осындай науқанды 11 жыл бойы өткізіп жатырмыз. Күн көлемді сондай көмек болып жатыр. Бүгінгі тізімдегі отбасылардың таңдалуында да өз себебі бар екен. При подготовке данного мероприятия мы... Бүгінгі көмекті біз университет қабырғасында жұмыс жасайтын отбасылармен партияға өтініш білдірген жанұяларға көрсеттік. Бұл азаматтардың әлеуметтік жағдайы бізге мәлім. Қолдауға мұқтаж адамдар біздің ұйымға бекітілген. Оларға осы сынды жәрдем жыл сайын жасалады. 17 отбасыға көмек көрсету үшін барлығы 300 мың теңге көлемінде қаржы бөлінген. Ал енді Арыстағы жағдайға тоқталайық. Маусым айында жойқын жарылыс орын алған шаһар бүгінде қалыпқа келіп қалды. Себебі кейбір өңірлер өздеріне жүктелген міндетті толығымен орындады. Яғни құрылыс жұмыстарын аяқтады. Істі тындырған облыстардың арасында Солтүстік Қазақстанда бар. Жерлестеріміз бір айға жуық уақыт ішінде қаладағы 200-ге жуық баспанаға ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізіпті. Дәл осы атқарылған шаруамен аймақ басшысы Құмар Ақсақалов арнайы барып танысты. Тұрғындармен тілдесті. Арыстықтар қиын қыстау сәтте көмек берген теріскейліктерге разылықтарын білдіріп, ізгі тілектерін жолдады. Маусым қазақстандықтардың есінде ұзақ сақталар анық. Себебі жаздың алғашқы айының 24-ті күні Арыс қаласында жойқын жарылыс болғаны баршаға мәлім. Бұл оқиға көпшіліктің көңіліне қаяу салды. Бірақ қиын қыстау сәтте отандастарымыз жұдырықтай жұмылып, апаттан зардап шеккен ағайынға көмек көрсетуге кірісті. Шынымен де күллі Қазақстан асырылатты. Арысқа жер-жерден гуманитарлық көмек жіберілді. Мәселен, бір ғана Солтүстік Қазақстан облысынан 100 тоннадан аса қажетті дүние жеткізілді. Құрылысшыларымыз да белсенді. Олар дереу Түркістан облысына аттанып, шаһардағы 13-ші секторды қалыпқа келтіруге кірісті. Мұнда 371 үй бар, оның 198-і жарылыстан зардап шегіпті. Міне содан бері 1,5 айдан аса уақыт өте шықты. Зақымдалған нысандардың барлығын жерлестеріміз жөндеді. Маңыздысы алғашқылардың бірі болып аяқтады. На всех этих домах работы завершены.
Үйлердің барлығына ағымдағы жөндеу жұмыстарын жасадық, яғни нысандардың шатырларын, терезелерін ауыстырдық, тағы баспаналардың қасбетін, төбесін және жарылған қабырғаларды қалыпқа келтірдік. Іске республикалық және жергілікті бюджет пен қайырымдылық қорлардан тартылған 300 миллион теңгеден аса қаржы жұмсалды. Дегенмен әлі де атқаратын шаруа бар. 20-ға жуық мекен жайдан қосымша сұрақтар түсті. Соларды тындырып, теріскейге қайтамыз. Терескеліктер қосымша жұмыстарды бір аптаның ішінде аяқтауды жоспарлап отыр. Ал өткен аптада Арыс қаласына өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов арнайы барды. Онда облыс әкімі жөндеу жұмыстарымен танысты. Жергілікті тұрғындармен тілдесті. Арыстықтар қиын сәтте демеу болып, үйлерді жөндеп берген солтүстік қазақстандықтарға алғыстарын айтып жатыр. Манда бір рахмет. Манда рахмет, шырағым. Аналық ретінде өшерде бір 3-4 кәрия бар. Әйтеуір. Менен үлкен, менен кіші әйтеуір, менен қатар. Рахмет, олардың да айтынан баратын шығарсыздар, олардың да атынан рахмет. Өйтердегінің бәрлік рахмет. Жақсы апа. Айта кетейік, Арыс қаласын қалыпқа келтіруге еліміздің барлық өңірі жұмылдырылған болатын. Солардың ішінде солтүстік Қазақстан, Қызылорда, Қарағанды және Түркістан облыстары өздеріне жүктелген міндетті толық орындапты. Естеріңізге сала кетейік, жарылыстан кейін арыстық ұл-қыздар еліміздің түкпір-түкпіріне жазғы демалысқа жіберілген болатын. Біздің өңірімізге де 50-ге жуық жеткіншек келгені мәлім. Олар бір ай көлемінде Алтын Күз лагерінде тынықты. Шаһардағы көрікті жерлерді, әлеуметтік маңызы бар нысандарды аралады. Ал үйлеріне кетер алдында Грин Парк саябағында уақыттарын қызықты әрі көңілді өткізді. Әріптестерім балалармен кездесіп, алған әсерлерін біліп қайтты. Грин Парк саябағында мамандар балаларды құшақ жая қарсы алды. Бүлдіршіндердің қуанышында шек жоқ. Олар саябақ ішінде экскурсияда жүр. Сонда яқ жануарларды тамашалап, мәз мейрам болуда. Петропавл қаласы бізге өте қатынады. Бияқтың табиғаты өте керемет, ауасы таза. Біз осында көп демалып жатырмыз. Бұл жақта бізді құшақ жая қарсы алды. Бүгін арыстық демалушылар осында күні бойы тынығады. Саябақ ұжымы балалардың жүздеріне күлкі сыйлай алғанымызға қуаныштымыз дейді. Балаларды көргенімізге өте қуаныштымыз. Бүгін оларға ойын-сауық ұйымдастырамыз. Бассейнге апарып, паровозға отырғызамыз. Сонымен қатар велосипедпен серуендетіп, түскі және кешкі ас ішкіземіз. Біздің саябақта осындай қайырымдылық шаралары жиі ұйымдастырылып тұрады. Кейін балғындарға аниматорлар көрсетілім қойып, көңілдерін көтерді. Бұдан кейін балғындарға тегін балмұздақ үлестірілді. Балалар түскі астарын ішкеннен соң бассейнде шомылып бой жазды. Жеткіншектер теріске өңірінде жыл сайын демалғымыз келеді дейді. Біз Петропавл, да, бір ай бойлы, бірақ көп жерлерге қыдырдық. Бүгін демалыс орталығына келдік. Бізге ұнаватыр, Петропавлдан кеткіміз келмей жатыр. Петропавл бізге ұнайды. Өйткені біз бұяқта өте көп қыдыртады. Кинотеатрға барамыз, музейге барамыз. Әр жаққа қыдыртады. Біз тағыдай лагерге қыдырып келіп демалғымыз келеді. Жалпы күнгейден облыс орталығына 50-ге жуық бала келген болатын. Бүгін олар қалада соңғы демалыс күндерін өткізуде. Ал ертең туған жерлері Арыс қаласына жол тартпақ. Бұл апталық шолу бағдарламасы. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Осы аптада өңірлік әдеп жөндігі кеңестің кезекті отырысы өтті. Жиында 5 бірдей тәртіптік іс қаралды. Олардың бірі ащы судан ұрттап алып, темір тұлпар тізгіндеген бөлім басшысына, ал екіншісі бюджет қаржысына немқұрайлы қараған ауылдық округ әкімдеріне қатысты болды. Ол ма, басқосуда гаражда сынып тұрған қызметтік көлікке бір жылдай бензин алып, оны жеке машинасына құйып келген мемлекеттік қызметшінің мәселесі де қаузалды. Заң талабын елемеген жандар жайлы әріптесім Саят Ермек толығырақ баяндайды. Суды көрмей тұрып, етігіңді шешпе дейді ғой. Бұл қос шалақындық шенеунік жұмыстарында асығыстық жасаған. Аютас пен Юбилейный ауылдық округтерінің әкімдері өткен қыста қар тазалайтын компанияға ақшасын алдын ала беріп қойыпты. Ал мердігер міндетін орындамай кеткен. Компания бірнеше ауылдың жолдарын ағылпадан тазарту керек болған, бірақ жұмыстарды мүлде атқармапты. Мемлекеттік сатып алулар туралы заңға сай әкім шаруаны қабылдамай тұрып, қаражат төлей алмайды.
атқа мінерлер мұны біле тұра заңсыз әрекетке барған. Осылайша Аютас әкімі 180, ал юбилейный әкімі 400 мың теңгеден қағылған қаржыны әрқайсысы қазынаға өз қалтасынан қайтарды. Бірақ бюджет ақшасын мерзімінен бұрын төлеу деген қайдан шыққан бәлекет. Атқамінерлер қаражатты жыл аяғына дейін игере алмаймыз деп қорққан көрінеді. Сондықтан компаниямен асығыс-үсігіс ауызша келісе салған. Уже после Нового года поставщик уже не отвечал. Жаңа жылдан кейін кәсіпкерлік басшысы менің қоңырауларыма жауап бермей қойды. Тіпті мекен жайын өзгертіп жіберген. Они все-таки нас убедили, что до 31 декабря они все... Олар жыл аяғына дейін тазалауды жүргіземіз деп уәде берді. Мен де сеніп қалдым. Сондықтан ақшаны 90-ның 24-ті аудардым. Актіге қол қойдым. Мемлекеттік қызметте мұндай жауапсыздыққа жол жоқ, бірақ жауапсыз әкімдер бұл жолы оңай тәртіптік жазамен құтылып кетті. Олар қызметтеріне толық сай емес деп танылды. Ал бұл Саят Омаров, Ғабит Мүсірепов аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы. Мамырда ол қызметтен тыс уақытта тентек судан ұрттап қойыпты. Ол мас күйінде рөлге отырған. Омаровтың ісі аудандық сотта қаралды. Ол әкімшілік құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылды. Енді 3 жыл бойы көлік басқара алмайды. Заң бойынша шенді жазасын алуына алды ғой, ал мемлекеттік қызметші деген атаққа кір келтірген үшін оған не болмақ? Отырысқа Омаров келмеді, ал әдеп жөніндегі кеңес мүшелері бұл олқылықты кешіруге болмайды деп санады. Сондықтан бөлім басшысын қызметтен қууды ұсынды. Тағы бір резонансты істің фигуранты Балғабек Жетпісов, білдей бір өңірлік департамент басшысы бір жылдай гаражда ұсынып тұрған қызметтік көлігіне бензин алып келген. Оны кейін жеке темір тұлпарына құйып отырыпты. Қызметті көлікті жөндеуге ақша болмады. Біз бұған бөлек қаржы бөлмейміз ғой. Сондықтан шаруаны тындыру үшін өз машинамен қатынауға тура келді. Бұл астыртын әрекет енді шенеунікті лауазымынан айыруы әбден мүмкін. Кеңес оны да жұмыстан шығару керек деп санайды. Жалпы отырыста 5 тәртіптік іс қаралды. Мұндай жаппай жауапсыздыққа кеңес мүшелері қатты наразы. Ал теріскейлік жемқорлыққа қарсы департамент жетекшісі Ернар Баянғазин болса тіпті тәртіп бұзған шенділерге қолданатын жазаны қатайту керек деп есептейді. Мемлекеттік қызметшілердің ісі облыстық мәслихаттың кезекті сессиясында да сөз болды. Мұнда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу туралы айтылды. Елімізде бармақ басты көз қыстылықтың және оның зияны жайлы жиі қаузалады. Бірақ қоғам дерті түп тамырымен жойылмай тұр. Мысалы, жыл басынан бері солтүстік Қазақстан облысында заң бұзушылықтың 90-ға жуық фактісі анықталыпты. Статистикаға сүйенсек, парақорлық оқиғалары көбінесе энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласында орын алады екен. Теріскей депутаттары талқыға тастаған тақырып әрқашан актуалды. Солтүстік өңірі Қазақстанның өзге облыстарына қарағанда парақорлыққа ең төзімсіз екен. Мұны ұлттық кәсіпкерлер палатасы жүргізген әлеуметтік сауалнама көрсетіпті. Қанша дегенмен абсолютті жеңіс туралы сөз қозғауға тым ерте. Жыл басынан бері орын алған 86 фактіні әшкереледік. Заң бұзушылықтардың 39-ы пара алу, 30-ы пара беру болып табылады. Бюджет ақшасын жымқыру мен алаяқтық жасауға қатысты 28 жайт танықтадық. Ернар Баянғазиннің айтуынша, көш басында энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласы. Мұнда жыл басынан бері 13 бірдей қылмыс тіркелген. Жемқорлықтың 7 факті анықталған жер қатынастары саласы екінші орында. Ал білім беру мен денсаулық сақтауда 2 қылмыстан әшкереленіпті. Қолының жымысқысы бар бұл парақорлардың бәрі лауазымына не әлеуметтік мәртебесіне қарамастан жазаланады. Қылмыстық жауапкершілікке тартылған 23 тұлғаның екеуі бас бостандығынан айырылды, ал 1-12 шектетілді. Қалғандары айыппұл төледі. Аяқталған қылмыстық істер бойынша мемлекетке келтірілген шығын 75 миллион теңгеден асты. Бүгінде қаржының 95%-ы қазынаға қайтарылды. Шаруаны парағатындырған қазынадан қаржырлаған қылмыскерлер заң бойынша жазасын алуы тиіс. Бірақ бұдан да маңызды мәселе депутаттардың айтуынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Нұр-Отан партиясы саяси кеңесінің отырысына қатыстым. Көшбасшымыз Нұрсұлтан Назарбаев қоғамда жемқорлыққа қатысты нөлдік шыдамдылық ортаны тәрбиелеу керек деді. Жемқорлыққа қарсы сауатты саясат дамудың басты болмаса да негізгі факторы, өйткені бұл арам шөпті түп орнымен жұлып тастамайынша гүлдену жайлы айтуға болмайды. Бірақ өңірде жүйелі жоспарға сай тиісті жұмыс бүгінде жүргізілуде. Қазір өңірдегі алқаптарда қызу жұмыс жүргізіліп жатыр. Теріскейлік шаруалар күн түн демей еңбек етіп мал азығын дайындауда.
Бүгінгі күнге дейін жерлестеріміз 750 мың тоннадан аса шөп және 188 мыңдай пішендеме әзірлеген. Осылайша жоспарды толығымен орындапты. Бірақ мамандарымыз мұнымен тоқтап қалған жоқ. Олар қыстан қысылмай шығу үшін әлі де тер төгіп, өнімді дестеге түсіруде. Мұндай шаруа Қызылжар ауданындағы Петерфельд агро серіктестігінде атқарылуда. Шаруашылықтың жұмысымен арнайы барып танысып, гектар берекелігін біліп қайттық. Алқапта қызу жұмыс. Петерфельд агро серіктестігінің қос тракторы 290 гектардағы пішендемені шауып жатыр. Техникалардың мүмкіндіктері зор. Олар танап бетінде жоғары жылдамдықпен жүреді. Әрі тіркеп алған дестелегіштердің ұзындығы шамамен 12 метр. Яғни бір өткенде осыншама аумақтағы өнімді атшалға түсіреді. Мұндай қарқынмен жұмысшылар күніне 1000 тонна азық дайындайды екен. В этом году 2019 год коллектив 2019 жыл Петерфельд агро серіктестігі үшін сәтті өтіп жатыр. Осы күнге дейін 22 000 тоннадай пішендеме әзірледік. Мұнымен тоқтап қалмаймыз. Шабындық жұмыстары аяқталғанша көрсеткішті 32 000-ға жеткізуді жоспарлап отырмыз. Мал азығының шығымдылығы өте жақсы. Бүгінде гектар берекелігі 100 центнерге жақындайды. Пішендеменің шығымдылығынан бөлек сапасы да жақсы. Себебі алқаптар көктемде де, жазда да бірнеше рет химиялық өңдеуден өтіпті. Нәтижесінде өнім ешқандай ауруға шалдықпаған, арам шөптерде байқалмайды. Айта кетейік, шабылып жатқан азық сұлымен арпадан тұрады. Мұндай пішендемені мал сүйсініп жейді екен. ВТО Петерфельд агро на сегодняшний день около 4000 голов скота. Бүгінде Петерфельд агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 4000-ға жуық ірі қара бар. Оның 512-сін биыл Чехия елінен әкелдік. Осынша малға 20 000 тоннадай пішендеме қажет. Мұндай азықты жеген жануар тез күй жинайды. Әрі сүтті де мол береді. Сондықтан күн түн демей еңбектеніп жатырмыз. Дестеленген өнім көп кешікпей үгітіліп, камаздарға артылады. Осылайша азық шаруашылыққа жеткізіледі. Онда пішендеме сығылады, от тегісі шығарылады. Кейін 40 күн бойы престеулі күйде тұрады. Содан соң ғана малға беріледі. Берекелі өнім алуда қуатты техниканың мүмкіндігі зор. Сол себепті шаруашылық машина паркін жаңартуға аса мән береді. В этом году мы закупили очень много техники, я в частности имею. Биыл біз өте көп техника сатып алдық. Олардың қатарында топырақты өңдегіш агрегаттар бар. Азықты тасуға арналған жабдықтарды да әкелдік. Оның бәріне 300 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалды. Серіктестік пішендемені аяқтаған соң сүрлем әзірлеуге кіріспек, яғни жүгері жинауды бастайды. Оның да шығымдылығы жақсы. Жалпы осы күндері шабындық жұмыстары Петерфельд аградағын емес, Қызылжар ауданындағы өзге де шаруашылықтарда қызу жүріп жатыр. Істің басым бөлігі тындырылыпты. На сегодняшний день в районе заготовлено 60. Бүгінге дейін Қызылжар ауданында 66 000 тонна шөп әзірленді. Осылайша жоспар 100%-ға орындалды. Дегенмен шаруалар жұмысты әлі де жалғастырып жатыр. Мал азығы қысқы кезеңде артығымен жету үшін дала басында еңбектенуде. Дайындалған пішендеменің қоры 35 000 тоннаны құрайды. Қызылжарлықтар сүрлем әзірлеуді 25 тамыздан соң бастама. Олар биыл аталған азықтың 94 000 тоннасын дайындауды жоспарлап қойыпты. Қауырт кезеңде ауылдық жерлерде мал азығы ғана әзірленіп жатқан жоқ, әлеуметтік істер де атқарылуда. Мысалы, Қызылжар ауданындағы Новониколевская селосы маңында жалпы ұзындығы 1 шақырымнан асатын көпір салынып жатыр. Оны Зенченко ИК командиттік серіктестігі тұрғызуда. Ілкімді іске іргелі агроқұрылым 2,5 миллиард теңгедей қаржы бөліпті. Бүгінде бүкіл шаруа ауқымының жартысынан астамы тындырылған. Нысан қараша айына дейін халық игілігіне тапсырылмақ. Осылайша 8 елді мекен тұрғындарының өзекті мәселесі шешіледі. Яғни олар көктемде Есіл өзенінен оңай өтетін болады. Бұл Қызылжар ауданына қарасты Новониколевская селосы маңындағы темір көпір. Оны сонау 80-ші жылдары Зенченко ИК командиттік серіктестігінің бұрынғы бас директоры Геннадий Зенченко салыпты. Уақыт өте келе нысанның тозығы жеткені соншалық. Көлік жүрген сайын тарс-тұрс еткен дауыс естіледі екен. Әрі көпір өзеннің бетіне жақын орналасыпты. Көктем келсе болғаны су шаяды. Салдарынан тұрғындар қатынай алмай қиналған. 17-й год, когда был разлив у нас под 11 метров. 2007 жылы Есіл өзені 11 метрге көтерілді. Соның салдарынан село тұрғындары 2,5 ай бойы мұна тұрған негізгі жолға шыға алмады. Шаруашылықта қиындықтарға тап болды. Сауылған сүтті облыс орталығына жеткізе алмай біраз бейнет көрдік. Жалғыз біз ғана емес, іргедегі 7 ауылдың да халқы зардап шекті. Сондықтан жаңа көпірдің құрылысын бастадық. Бұл әкем Геннадий Ивановичтің арманы еді.
Елімізге танымал аграрий армандаған көпірдің ұзындығы 230 метрді құрайды. Ол көпшілікке аса таныс емес, жылжыту әдісі арқылы салынып жатыр. Мұндай тәсіл Қазақстанның тарихында тек екінші мәрте қолданылуда. Бұған дейін Шалғайдағы Маңғыстау облысында жүзеге асырылған екен. Қазақстанда жылжыту тәсілі арқылы көпір тұрғызу дамымаған, себебі мұндай жұмыстың өзіндік қиындықтары бар. Іс барысында нысан үстіндегі өте ауыр темір құрылым төменде бір-бірімен біріктіріледі. Кейін жоғарыға шығарылып, біртіндеп алға қарай жылжытылады. Бізге мұны тындыруға қорғандық мамандар көмектесті. Құрылысты бастар алдында әрине уайымдадық, жүзеге аспай қалама деп қобалжыдық. Бірақ көпір ойлағанымыздай салынуда. Шынымен, төбедегі темір құрылым өте ауыр. Салмағы 630 тонна. Бетонды да қорғандық мамандар құйыпты. Құяр алдында жер 25 метр тереңдікке дейін қазылып, бірнеше жерден тіреуіштер қойылған екен. Қазір жұмыс 60%-ға тындырылды. Атқаратын шаруа әлі де шаш етектен. Сейчас будет идти пескострой, это получается очистка. Алдағы бірер күнде темірдің татын кетіруді бастаймыз, кейін арнайы лак жағамыз. Ол құрылысты судың әсерінен қорғап тұрады. Бұдан соң асфальт төсеуге кірсеміз, көпірдің ені 10 метр, жүргіншілерге арналған жолақ та болады. Оның ені 75 сантиметрді құрайды. Тындыратын іс болған емес. Көпірге дейін жолдың бір бөлігін 11, ал екінші жартысын 8 метрге дейін көтеру қажет. Яғни 670 және 400 метрге құм шашып, оны тегістеп, үстіне асфальт төсеу керек. Тағы жол бойына жарық шамдары орнатылады. Тиісті шаруаға 60-қа жуық жергілікті жұмысшы мен 10-нан аса техника тартылыпты. Чисто душой. Мамандарымыз шын еттерімен жұмыс істеп жатыр. Олар жаңа көпірдің биік және берік болғанын қалайды. Айта кетейік, көпірді тұрғызуға командиттік серіктестік өз есебінен 2,5 миллиард теңгедей қаржы бөліпті. Ауқымды іс қараша айына дейін аяқталады деп жоспарланып отыр. Осы аптада өңірімізде мәдени іс-шаралар да ұйымдастырылды. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада ақын, жазушы әрі журналист Тоқтар Зікриннің мерейтой аталып өтілді. Дарынды жерлесіміз 70 жасқа толды. Азамат бірнеше еңбектің авторы. Шығармашылық кеште Тоқтар Нұрахметұлына облыс әкімінің құрмет грамотасы табысталды. Сонымен қатар талант иесінің кезекті «Өмір өзегі» атты өлеңдер жинағының тұсауы кесілді. Тақырыпты әріптесім Бердімұрат Баймұқан сабақтасын. Кеш барысында ақынға өңір басшысы Құмар Ақсақаловтың атынан құрмет грамотасы табыс етілді. Салтанатты жиынға Тоқтар Нұрахметұлының үзеңгілес достары оның шығармашылығы мен бүгінгі жарық көрген кітабына тоқталып өтті. Ақын жолдастарының арасында шығармашылық таланты, терең ойы және адал еңбегімен құрметті екен. Тоқтардың өлеңдері мен айлайым уақытқа сай. Ол өзі қай кезде, жас кезінде мысалы махаббат туралы өлеңдер көп болды. Анаға деген махаббат, жалпы мына аруларға деген махаббатын жазды, табиғатқа деген сүйіспеншілігін жазды. Есейе келе оның өлеңдерінде бір кәдімгі ақыл біткендей бір даналықтың лебесі бастады. Қазіргі кезде жазып жатқан өлеңдерін оқысаңыз, кілең өмір туралы, өмірдің шындығы туралы, мына тіршіліктің болмысы туралы өлеңдер өте көп. Тоқтар Зікрин Солтүстік Қазақстан облыстық газетінде біраз жылдар бойы еңбек еткен. 20 жастан бастап поэзия әлемінде желкенін көтеріп, алғашқы жырларын жаза бастайды. Республикалық басылымдарда жарық көріп жүрген жүрек жарды жырлары Тұманбай Молдағалиев, Қадыр Мырзали, Сағат Қашымбаев, Тынышбай Рахымов сияқты танымал тұлғалардың оң бағасын алған. Сондай-ақ ақын өзінің көркем туындыларымен аймақтық республикалық жыр мүшайраларында жеңімпаз атанған. Осы 70 жылдыққа мен өзім биылғы жылы арнайы таңдамалы жыр жинағым шығардым, бір томдық. Оған бұрынғы өлеңдер жинағына енген жырларым енді. Оның ішінде негізінен таңдап алғаным отан, туған жер, елге, жерге деген сүйіспеншілік. Сол сияқты ауылға деген сағыныш, қазіргі ауыл жағдайым, елдің қазіргі тұрмысы, сол сияқты табиғат мәселесі. Сондай-ақ көңіл күй лирикасы әрине, сосын жастау кезде жазылған, жас кезде жазылған махаббат лирикалары барлығы да енген. Осы күнге дейін ақынның қаламынан жан шуағы, көңіл жиектері, тіршілік тынысы және бұл бір дәурен сияқты жыр жинақтары жарық көрген. Бүгін міне 5-ші «Өмір өзегі» атты кітабының тұсауы кесілді. Кітапта талант иесінің таңдаулы туындылары жазылған. Ол 1000 данамен сатылымға шықпақ.
Облыстық төтенше жағдайлар департаментінде де шығармашылық іс-шара ұйымдастырылды. Аталған ведомствода алғаш рет отан және органдардағы қызмет байқау өтті. Кеште ылғи сахна төріне шығып, көпшілік алдында өнер көрсетіп жүрген жандар емес, жас құтқарушылар белгілі ақындардың өлеңдерін оқыды. Дауыс ырғағымен, мәнерімен қазыларды сүйсіндірген мамандар қошеметке бөленді, марапатқа ие болды. Сенде тудым, сенде өстім мен, сенде өлсем, арманым жоқ бұл дүниеде ередім. Қызыл жалынмен күресетін қатардағы өрт сөндірушілер мен офицерлер осылайша еліне деген сүйіспеншілік төрін жеткізіп жатыр. Мәнерлеп оқу байқауына жеті маман қатысуда. Қазақ салған соқпақ бөлек, жер бөлек, кигіз үйі, жер сияқты жұп-жұмыр, шаңырақ, күн сияқты дүнген. Кіші сержант Жанболат Серікбай туындыны таңдауға ерекше көңіл бөлген. Ақын Күләш Ахметованың «Сен қазақсың» өлеңіндегі жолдар оның жүрегіні әсер етпей қоймапты. Бұл жарысқа көп дайындалған жоқ, бір жұма ғана. Бұл өлеңнің өзі маған ұйқасынады, патриоттық сезімді оятады. Бала тұрып, қой жарысып. Сөздерін ұмытып қалды, жаңылысты шатасты. Жас мамандар қобалжуда бұл түсінікті. Тынышқана қызметін өтіп жүрген олар үшін жұрт алдына шығып өнер көрсету оңай іс емес. Қанша дегенмен қазылардың қойып отырған талабы жоғары. Патриоттық мәндегі өлеңдерді таңдай білуі, екіншіден ол өлеңдерді тиісті деңгейде, дәрежеде мәнерлеп оқуы, және де мынау өз-өзінің отанға атқарып жатқан қызметіне деген сүйіспеншілігін шын көңілден сезіммен білдіре алуына мән беретін боламыз. Сыр ашпайды сенің құла түзерін, сыр ашпайды тау тастағы іздерін, сенің бүкіл болмысының тағдырын домбыран бернесінен іздедім. Мұқағали жырын сезіммен айтып берген азаматтық қорғаныс офицері Бағлан Ұзақовтың өнері бәрін тебірентті. Ол бүгін жеңімпаз. Жүлдегерлер де анықталды, марапатталды. Ал өзгелеріне келесі оқуларға дайындықты бастай беруге болады. Өйткені мұндай байқау өңірлік төтенше жағдайлар департаментінде енді дәстүрге айналмақ. Солтүстік Қазақстан өнерлі жандардың өңірі ғана емес, сонымен қатар тарихи мекен. Бұлай деуімізге толық негіз бар, себебі Ботай тұрағы күллі әлемге танымал. Ол жерде адамзат баласы асауға алғаш рет ауыздық салды. Мұны терескейден табылған жүздеген мың артефакт дәлелдейді. Болашақта Ботайды өркендету көзделіп отыр. Онда визит орталық ашу жоспарланған. Бұл өлкемізге ғалымдарды, тарихшылар мен туристерді көптеп тартуға септігін тигізбек. Айырта ауданындағы ауқымды іс-шайлы Саят Ермек баяндайды. Айыртаудағы Ботай тұрағы 20 гектарлық бұл аумақ күллі әлем ғалымдарын тартады. Неге екені айтпаса да түсінікті. Осыдан тура 6000 жыл бұрын дәл осы жерде ботайлықтардың қоныстанғаны әрине таң қалдырады, бірақ бұл ғылыми тұрғыда дәлелденген факт. Жабайы жылқы тұңғыш қолға үйретілген мекен. Ботай дегенде көпшіліктің ойына келетіні осы, бірақ ғылыми қауымдастықта бұл пайымдау әлі күнге дейін дау тудырып келеді. Тіпті Ресей немесе Украина аумағында асауға алғаш тұсау салынды деген пікір бар. Алайда биология ғылымдарының докторы Мұрат Нұрышев мұны жоққа шығаруда. Оның сөзінше әлемдегі барлық тұқым асыл жылқының арғатасы ботайлы қарғымақ. Біз қазір зерттеп, ғылыми дәлелдеп жатырмыз. Осы Ботай жылқысынан барлық жылқылары. Мынау ағылшын породасы, араб породасына дейін барлығы осы Ботайдың қаны бар. Генотипті ДНК-ны зерттегенде ағылшын ғалымдары, олар 2.7% Ботай жылқысының қанын тапқан. То есть 2.7 деген ол өте жақсы, неге десеңіз 6000 жыл өтті ғой содан бері. Ботайды осыдан 39 жыл бұрын жерлес археолог Виктор Зайберт тауып бүкіл ғаламшарға танытқан болатын. Содан бері энеолит дәуіріне жататын тұрақты атқарылған жұмыс жайлы ауыз толтырып айтуға болады. Соңғы 39 жылдың ішінде археологтар 15 мыңға жуық шаршы метр жерді аршыған. 100-ден астам тұрғын үйдің орнын зерттеп, 200 мыңнан астам жәдігер, 10 мыңнан астам сүйек тауыпты. Ең қызығы, сүйектердің 99,9% жылқы малына тиесілі. Бірақ Ботай әлі күнге дейін зерттеліп келеді, өйткені зерттелетін дүние жететін. Сондықтан қазбақ жұмыстары бүгінге дейін жүргізілуде, алдағы ондаған жылдарда тоқтамақ емес.
Ұлыбритания, Франция, Қытай, АҚШ, Германия, тіпті Дания мен Литва. Оннан астам мемлекет пен 30-дан астам шетелді қалым. Бүгінде Ботай мәдениетін терең зерттеуге ден қойған жетістіктер таң қалдырады. Шетелді ғалымдардың мүмкіндіктері зор. Олар бізде жоқ нанотехнологияларды пайдаланады. Осының арқасында Бристоль университетінде Ботайдан табылған қыш ыдыстан қымыздың молекулалары анықталды. Тіпті бірнеше жебеден қан молекулалары табылып зерттелді. Ал тура бір жыл бұрын Ботай музейге айналды. 40 жылға жоқ уақыт бойы археолог ғалымдардың төккөнтерінің нәтижесі осында. Қазбалардан табылған артефактілерде интерактивтік аумақта бар мұнда. Қысқасы, ботайлықтар қалай өмір сүрді, немен қоректенді, қайда тұрды, бәрін білуге болады. Жер астына 1 метр, 1,5 метр астына қазылған, үстіне 8 неден қабырғадан ағашпен қоршалған олар. Ағаштың үстіне шым, сазбалшық және жылқы малының, яғни жануарлардың терісімен қапталған. Ортасына қарасаң, ортасында қазір үйіне ұқсас түндік түстігіні ботайлықтар есіктерін қаралық болған кезде түндік арқылы саттан шығуға байланысты. Ботайлықтардың тағы бір айтатын ерекшелігі, көше бойынша 10-15 үйден орналасқан, оның үйлердің өздерін бір-бірімен жер асты байланысымен бар. Бүгінде музей шағын ғана ақ шаттыр, ал жоспарлар ауқымда. Алдағы 5-10 жылда тұрақты әлем туристері мен тарихшыларын тартатын мекенге айналдыру. Ботайды біз бәрі әлемге таныстыратын күшіміз бар деп отырмыз. Енді Құдай берсе алдымыздағы да жылдары біз енді визит центр салайық деп отырмыз. Визит центр салғасын ішінде бәрі болады. Енді ішінде музей де болады, лабораториялары болады. Мынау қалайды келген кісілердің жататын жатақханасы да бәрі де болады деп ойлаймыз. Бір үлкен туристический кластерға айналады деп отырмыз. Алматыдағы Әл-Фараби деген студенттер болды. И содан кейін бізде Қостанайдың студенттері болып жұмыс істеді, еңбек етті олар бәрі де. Ана жолы бізде Великобританиядан кісілер келді, солар кеп бәрі қазба жұмыстарына бірге қатынасып жатыр. Саумал көлдегі бұл дөңгелек үстелде Ботайды одан әрі дамыту түйткілі кеңінен талқылануда. Бүгінде тұрақ киелі мекендердің республикалық картасына кіреді. Бірақ бұл жеткіліксіз, өйткені әлемге жылқы шаруашылығын сыйлаған мәдениет еліміздің визиттік картасына айналуы тиіс. Жалпы Ботай мәдениеті ұлы даланы әлемге танытқан ескерткіш екені сөзсіз. Сондықтан бұл облысымыздың рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру және туристік мүмкіншілікті арттыру аясында жүргізіліп жатқан жұмыстарының басты тірегі және бет-бейнесі болып табылады. Ботай жайлы жазылған ғылыми еңбектер көп, ал отырыста олардың саны тағы біреумен толықты. Виктор Зайберт бірнеше отандық және шетелдік ғалымдармен бірлесе жазған жаңа кітабының тұсауын кесті. Ол Ботай мәдениетінің киелі контексттері деп аталады. Құрметті көрермен, осымен апталық шолу бағдарламасы тәмәм. Сау саламатта болыңыздар. Алдағы жұмыс күндеріңіз сәттілікке толы болсын.